Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Менің YouTube арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Бүгін біз 3 сынып қазақ тілі 41 сабақ түбір сөз және туынды сөз тақырыбында сабағымызды жалғастыратын боламыз. Олай болса, 15-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді рөлге бөліп оқы. Атасы Бекжанның білуге деген құштарлығына ерекше ден қояды. Ылғи жөн сілтеп отырады да жиі пысықтайды. Бекжан, сен кімнің баласысың? Атамның баласымын. Өзің кімсің? Қазақпын. Қайда тудың? Алматы қаласында. Сен қай тілде сөйлейсің? Қазақ тілінде сөйлеймін. Отаныңды білесің бе? Білемін. Менің отаным Қазақстан. Ер жеткенде отаныңа қызмет етесің бе? Барлық күш-жігерімді отаныма арнаймын. Мәтін арқылы Бекжанның өмір баянын біле алдың ба? Бекжанның өмір баянын білу үшін сендер қандай сұрақ қояр едіңдер? Сұрақ қою үшін төмендегі ақпаратпен таныс. Өмір баян дегеніміз адамдардың өмірі туралы әңгіме. Өмір баян адамның туған жылы, айы, күннен басталады. Одан кейін тұратын мекен жайы, отбасындағы қанша адам тұратыны туралы баяндалады. Және ол қай жерде жұмыс істейді, ол жерде кім болып жұмыс істейді, немесе қай мектепте оқиды, нешінші сыныпта оқиды, сол туралы толық мағлұматты біз өмір баян деп атайды екенбіз. Енді ата, ататай, қазақ, қазақша сөздерін салыстыр. Ата, яғни біздегі түбір сөз, ататай жалғану арқылы еркелеп ататай деп еркелеп тұр. Қазақ, қазақ ұлты, қазақша ол тіл, қазақша сөйлеу. Сол сияқты жалғану арқылы сөздің мағынасы өзгеріп туынды сөзге айналады. Өз өмір баяныңды жаз. Туған туысқандарыңды қалай жақсы көресің? Сезіміңді қалай білдіресің? Ишара арқылы көрсет. Қазір енді біз туынды сөздері мен түбір сөздерді салыстырып көрейік. Ән, түбір сөз, әнші, туынды сөз. Күй, күйші, өнер, өнерлі, тарих, тарихи. Ал ендеше өз өмір баянымызды жазып көрейік. Әрине, бұл менің нұсқам, сендер де өз нұсқаларыңда қарастырып жазып көрсеңдер болады. Өмір баян. Мен Оңғар Нұрәлі Ернарұлы 2020 жылы 12 мамырда Ақмола облысы Ақкөл ауданы Ақкөл қаласында дүниеге келдім. Жанұямызда 8 адамбыз. Әкем Түктібаев Ернар Оңғарович. Халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс жасайды. Анам Жақсылықова Ұлбосын Бердібек қызы. Мектепте бастауыш сынып мұғалімі. 2027 жылы Ақкөл қаласындағы Жайық Бектұров атындағы номер 3 жалпы орта мектебінің 1 сыныбына оқуға қабылдандым. Қазіргі уақытта 3 сынып оқушысымын. Менің мекен жайым Жайық Бектұров көшесі 24-1 үйі. Келесі 16-шы жаттығу. Суретте берілген жануарлардың атын пайдалану арқылы мәтінді толықтырып жаз. Халықтың жыл санау есебінде 12 жыл аты бар. Қазақша жыл санау бойынша жылдар былай аталады. 1 тышқан, 2 сиыр, 3 барыс, 4 қоян, 5 айдаһар, 6 жылан, 7 жылқы, 8 қой, 9 мешін, 10 тауық, 11 ит, 12 ең соңғы доңыз жылы екен. Тышқанның қалай жыл басы болғанын есіңе түсір.
Қарамен берілген сөздерге назар аудар, олардың түбірін тап. Күні бүгінге дейін жыл қайыру неге 12 жылдан тұрады? Неге оларға аңдардың аттары қойылғандығын жұмбақ болып кетті? Ел аузында тек аңыздар, әңгімелер ғана тараған. Сонау ерте замандарда жаңа жыл жылдың алғашқы сәтінде көрініп келеді екен. Жылдың басы тышқан аталатын себебі тышқан түйенің құлағына мініп, жылдың ең бірінші болып көріпті. Ал аңдардың ішіндегі ең бойы ұзыны түйе бойына сеніп, жылдан құр қалыпты. Қалғандары жақындап келеді, жатқан жылды көру ретімен жыл атауларын иемденіпті делінген. Бізде қарамен берілген сөздер халықтың және қазақша. Осылардың түбірін табатын болсақ, халықтың сөзінің түбірі халық, қазақшаның түбірі қазақ. Ендеше ережеге назар аударайық. Түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалынған сөзді туынды сөз дейміз. Мысалы, татулық, достық, жазушы. Ал ендеше шығармашылық үзіліс 17-ші жаттығу, ойлан тап. Бір үлкен кісі сұраған соң, жасымды айтып едім, қозы жасында екенсің ғой, деді. Түсінбесем де қайта сұрауға ұялдым. Қозы жасы деген нені білдіреді? Сұрақтың жауабын сөздіктен біліп ал. Ал енді қозы жас нені білдіретінін анықтайық. Қозы жас ол бала 10 жасқа толған соң оған қозы бақтырған. Сондықтан осы жасты қозы жас деп атаған. Бұл еңбекке баулуда алғашқы басшысы. Бала еңбектің қиындығын көріп, дәмін татқан екен. Ал мінекей, осымен бүгінгі біздің түбір және туынды сөздерге арналған қызықты сабағымыз бен тапсырмаларымыз аяқталды. Менің YouTube арнамды жоғалтып алмас үшін арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Келесі қызықты сабақта кездескенше сау болыңыздар.